Басқа да ақпараттар, қалалық Нұр Отан партиясының құрамы Елорда күні қарсаңында жаңа азаматтармен толықты. Партия құрамына қосылғандардың қатарында кент әкімінен бастап қарапайым қызметкер де бар. Еліміздің жүрегіне айналған Елорданың бүгінгі бет-бейнесінде тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың ерекше қолтаңбасы бар. Күн өткен сайын түрлене түскен бас қаланың келбеті көз сүйсіндіреді. Уақыт өлшемімен қарыштап идеялы мегаполис атанған айбарлы астанамызды қазір әлем қадірлейді. Өйткені бұл тенденсіз талғам мен ерен еңбектің құдіреті. Төрткүл дүниені түгел тамсатқан сәулет өнері жаһандық құбылыс әкелген жетістік ордасы. Біз егемен еліміздің арманы салтанат құрып, жауқазын жұлдыздарын шақырған күнді дәстүрлі түрде үлкен мерекеге айналдырып келеміз. Атаулы мерекеде Нұр Отан партиясының құрамына 10 адам қабылданды. Сан салада қызмет атқаратын мамандарға партиялық билет табысталды. Солардың бірі Медет Жорабек. Осыған дейін Жас Отан жастар қанатының белсенді мүшесі болған ол, партия құрамына ену зор жауапкершілік жүктейді дейді. Еліміздің бастауыш партия құрамына ене отырып, осыған дейін жасаған жұмыстарымыздың дұрыс екендігін, жұмысымыздың бағаланып, бүгін міне мереке қарсаңында партия құрамына еніп отырмыз. Енді бұған дейін жасаған жұмыстарымызды одан әрі жалғастырамыз және бұдан да жақсы жұмыс жасауға еліміздің өркендеу жолында аянбай еңбек етуге әзір екендігімізді жеткіземіз. Жалпы жетекші партияның алға қойған мақсат міндеттері жетерлік. Сайлауалды бағдарламада айтылған ауқымды жоспарларды жүйелі орындауға күш салуда. Мәселен, Нұр Отан партиясының мүшелері қала көлеміндегі ауқымды жобаларға партиялық бақылау жасап келеді. Халыққа партия уәде берді, ол уәдені орындау үшін бізде 5 жылдық бағдарлама қабылданды. Жол картасы сол бойынша бізде бүгін таңда қалалық партия филиалы жанында 8 тұрақты кеңес жұмыс жасап тұр әр бағыттар бойынша. Ай сайын біз осы сайлауалды бағдарламаның жол картасының орындалуы жөніндегі ақпараттар жинақтап, оның сапалы және орындалуына біз қадағалап ұстап және де назарда ұстап отырмыз. Салтанатты шарада партия белсенділеріне Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбектің алғыс хаты табысталды. Айта кетейік, қазір қалалық Нұр Отан партиясының 9000-ға жуық мүшесі бар. Алғашқы жарты жылдықтың өзінде партия қатары 200-ге жуық адаммен толыққан. Қозы көрпеш Асыраулы, Алмат Меңдібаев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.